Астана опера сахнасында шетел өнерпаздарының қатысуымен Джузеппе Вердидің «Айналар травиатасы» операсының тұсаукесері өтеді. Бұл туындының ерекшелігі көрермен сахнаны әр қырынан тамашалай алады. Спектакльді астаналықтар 24 қазанға дейін тамашалай алады. Премьераның бірінші күні, яғни ертең, басты рөлдерді Италия мен Ресейдің атақты әртістері орындайды. Ал екінші құрамда жергілікті опера әншілері сахнаға италиялық дирижер Франческо Иван Кьямпа дирижерлік ететін оркестрдің сүйемелдеуімен шығады. Мен қазақстандық әншілердің өнерін өте жоғары бағалаймын. Әсіресе Виолеттаның рөлін сомдайтын Альфия Каримовамен жұмыс істеген өте ұнады. Жалпы сіздерге қонаққа келген әртістер мен қазақстандық әншілермен жасаған жұмысымның еш айырмашылығы жоқ деп те айта аламын. Барлығының кәсіби біліктіліктері жоғары.